Облыста бір аптаның ішінде 900-ге жақын әкімшілік құқық бұзушылық тіркелген. Оның жартысы топтасып ішімдік ішкен және қоғамдық жерде масаң күйде жүрген жандарға қатысты. 200-ден астам ата-ана балаларының түн ішінде көше кезуіне жол берген. 14 адам қорғау ұйғарымын бұзған. Өңірде тұрмыс жедел алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Толығырақ келесі бейнематериалда. Өңірімізде жедел профилактикалық іс-шара маусымның 9 күні бастау алды. Содан бері полицейлер арнайы есепте тұрған 4300 адамды тексерген. Араларында тұрмыс деңгейі төмен отбасылардың да өкілдері бар. Мамандар осындай 300-ден астам үйге бас сұққан екен. Тексеріс қорытындысы бойынша кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі комиссияға ата-ана құқығынан айыру және шектеуге қатысты 12 материал жолданған. Ал мына шаңырақта өзгеше жағдай. Мұнда маскүнем күйеуінен ажырасқан әйел тұрады. Ол бүгінде тұрмыстық мәселелерді шешіп, жұмысқа орналасыпты. Ендігі бар ойы балаларын қайтару. Потом нам надо будет решать вопрос, чтобы забрать уже детей. Там сроки подходят. Дети уже сколько там находятся. Тексерілген 2000-нен астам адам ішкілікке салынған жандар. Айта кететіні, жедел профилактикалық іс-шара басталғалы бері 15 кісіге қатысты материал жиналып, мәжбүрлі түрде емдеуге жіберілген. Оның ішінде әйелдер де бар. Көбісі ащы судың арбауынан арылуға дайын. Я вот ради дочери теперь, чтобы это не повторилось, то, что у меня было. Я жить хочу со своей семьей, со своими внуками. Сонымен қатар, жедел профилактикалық іс-шара барысында тұрмыс саласына қатысты 301 құқық бұзушылық тіркелген. Оның 147-сін полиция қызметкерлері тексеріс үстінде анықтапты. Осы күндер аралығында бізбен ювеналдық полиция бөлімшенің қызметкерлерімен және де жергілікті полиция қызметі қызметкерлерімен бірлесіп, біз есепте тұрған отбасыларға тексеру жұмыстарын жүргіздік. Сонымен қатар осы есепте тұрған бізде отбасылар мен қолайсыз отбасылар бар. Солармен біз әңгімелесулер жүргіздік. Жалпы жедел профилактикалық іс-шара басталғалы 860 әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Оның жартысы топтасып ішімдік ішкен және қоғамдық жерде масаң күйде жүрген жандарға қатысты. 200-ден астам ата-ана балаларының түн ішінде көше кезуіне жол берген. 14 адам қорғану ұйғарымын бұзған. Бұған қатысты ескерту беріледі, немесе 5 тәулікке қамауға алу көзделген. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.